Жүйке жүйесі біздің ағзамыздың ақпарат алмасу жүйесі. Ол миллиондаған нейрондардан тұрады. Олар біздің денеміздегі ең маңызды хабаршылар. Нейронның денесі мен өсінділері бар. Қысқа өсінділер – дендриттер. Олар сигналдарды қабылдайды. Ұзын өсінді – аксон. Ол сигналды басқа нейрондарға немесе бұлшық еттерге жеткізеді. Нейрондар арасында сигналдардың берілуі үшін арнайы құрылымдар қажет. Оларды синапс деп атайды. Бұл синапстар нейрондар арасындағы байланысты қамтамасыз етеді. Синапс арқылы сигналдар химиялық бөлшектер, яғни медиаторлар арқылы беріледі. Олар жүйке импульстарын келесі нейронға немесе жасушаға жеткізетін делдалдар. Нейрондар өздерінің қызметіне қарай үш түрге бөлінеді. Сезгіш нейрондар, олар сыртқы әсерлерді қабылдайды. Қозғалтқыш нейрондар, олар бұлшық еттерді қоздырады. Және аралық нейрондар, олар басқа нейрондармен байланыс жасайды. Синапс арқылы сигналдың өтуі электрлік және химиялық процестердің үйлесімі. Бұл процестер жүйке импульстарын біздің денеміз бойынша тез әрі дәл жеткізеді. Медиаторлар нейрондар арасында химиялық байланыс жасайды. Олар қоздырушы немесе тежелуші әсерлер көрсетуі мүмкін. Нейрондар мен синапстар бір-бірімен тығыз байланысты. Олардың қызметі біздің ағзамыздағы барлық қозғалыстар мен әрекеттерді басқаруға мүмкіндік береді. Бір аксон басқа нейронмен байланыса отырып, бүкіл жүйке жүйесін байланыстырып тұрады. Барлық нейрондар мен синапстар бірігіп, біздің денеміздегі әрекеттерді үйлестіріп, әрбір қимыл мен ойды жүзеге асырады. Олар біздің өмірімізді басқару үшін өзара әрекеттеседі. Нейрондар мен синапстардың үйлесімді жұмыс істегені біздің денеміздің сау және дұрыс жұмыс істеуінің кепілі.